Алматы қаласы республикалық имамдардың білімін жетілдіру ислам институты 2018 жылдағы алғашқы түлектерін даярлап, имамдық қызметке жол сілтеді. Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының жанынан ашылған жоғарғы оқу орнын биыл 84 шәкірт тәмамдады. Қазақстанның түкпір-түкпірінен келген және көршілес мынау Монғолия мемлекетінен екі имамымыз келіп отыр. Ақпан, Наурыз айындағы бітіруші топтарымыз, яғни имамдар оқып бітіріп жатыр. Имамдардың білім-білігін арттыратын институт діни қызметкерлерді даярлау ісінде тәуелсіз мемлекеттер достастығындағы ең үздік жоғарғы оқу орындарының бірі саналады. 2002 жылы ашылған білім ордасында шетелдерден білікті мамандар келіп дәріс оқиды. Осы уақытқа дейін мыңдаған имамның білімін жетілдірген институттағы әрлектің оқу мерзімі 2 ай. 2018 жылдың қаңтар айынан оқуын бастаған имамдар күні кеше курсты тәмамдап, соған орай институт қабырғасында сертификат тапсыру рәсімі өтті. Шараға институт қызметкерлерімен қатар Алматы қаласы орталық мешітінің бас имамы Еркінбек Шоқай, Уақып қайырымдылық қорының президенті Қайрат Айтбай қатысып, имамдарды дін жолында аянбай еңбек етуге шақырды. Алла Тағала Құран Кәрімде айтады: сендердің араларыңнан сондай бір жақсылыққа шақыратын, игілікке әмір етіп жамандықтан қайтаратын бір топ болсын дейді. Имамдар, жалпы мынау дін қызметінде жүрген біздің қызметкерлеріміз, олардың барлығы осы топ. Мынау өзіміз тұрған шаңырақ, бұл осы имамдарды біліктілігін арттыратын, имамдардың сапасын арттыратын, соған үлес қосатын сондай білім ордаларының бірі. Бүгін осы тағы да бір елеулі шараға келіп отырмыз. Имамдарымыз институт қабырғасында біліктілігін көтеріп, өзіміздің дәстүрлі дін саласындағы елеулі үлестерін қосады деген сеніммен бүгін келіп отырмыз. Елбасымыз Нұрсұлтан Назарбаевтың тікелей бастамасымен құрылған Уақып қайырымдылық қоры осы уақытқа дейін көптеген игі іс-шараларға қолдау көрсетті. Мәселен, еліміздегі көптеген дін қызметкерлері аталған қайырымдылық қорының қаржылай қолдауына ие. Қазіргі істе жұмыс істеп жатқанда бір жылдың көлемінде болды, жарты жылдан асты. Осы шамалы уақыттың ішінде 305 имам қазір біз жақтан осы барлық Уақып қайырымдылық қорынан өздеріне қаржылай көмек алып отыр. Ол бір жағы болатын болса, екінші жағы біздің негізгі бағыттарымыздың бірі болып келетін осы имамдардың біліктілігін көтеру. Ол бүгінгі болып жатқан іс-шара. Сол біліктілігін көтеру жолында Уақып қорды оған қаржыландырып отырады. Биыл осы жылдың басынан бастап біздің осы институтымызға Уақып қайырымдылық қоры көмек жасап отыр. Әрине біздің муфтиятпен осындай келісіп, бірігіп Уақып қорының бізге қаражат бөліп отыр. Институт қабырғасында алған білімдері имамдардың діни қызметіне тың серпіліс берері анық. Курсты тәмамдаушы шәкірттердің дін жолындағы қызметтерін Алла жеңілдетсін дейміз. Айдос Ақмырза, Медет Жұмабаев, Әділет Рахметолла, Асыл Арна.